бәріңізге сәлем ақсын ақсұңқар бүгінгі бейне роликте қазақстан қарулы күштері мен өзбекстан республикасының қарулы күштерін салыстыратын боламыз ескертіп қояйын бейне материал провокация жасау үшін жасалған жоқ жәй әншейін шолу тану мақсатында түсірілді қос елгеде де тоқтаусыз даму мен көркеюді тілейміз бейне басамастан алдын арнаға жазылыңыздар бейне ұнаса лайк ұнамаса дизлайк қалдырыңыздар осы тарапты салыстыру кезінде мен global firepower әлемдік әскери рейтинг дегендерді жоққа шығарамын себебі бол ақпарат көздерін өзбекстан мен қазақстанның күшті құрылымдары сенімсіз деп таныған сіздерді де осы рейтингтерге сенбеуге шақырамын қарулы күштерді артиллерия механикаландырылған құрылымдар әуе күштері барлау әлеуеті қаржыландыру ресурстар тұрғысынан салыстырамыз ресурстар Мобилизациялы ресурс жағынан өзбекстан сөзсіз алдыда тұр халқы жағынан қазақстаннан екі есеге жуық алдыда тұрған өзбекстан республикасы қару жарақ ұстайтын көп адамдарға әрі еңбек күшіне ие қаржы жағынан жағдай мүлдем керісінше қазақстан республикасы 2022 жылы күшті құрылымдарға 3 миллиард долларға жуық қаражат бөлген олардың бір бүтін оннан екі миллиард доллары қорғаныс министрлігіне 800 миллион доллары жаңа қару жарақ сатып алу үшін индустрия мен инфрақұрылымдар министрлігіне 1 миллиард долларға жуық сумма ұлттық қауіпсіздік комитетіне бөлінген бұл қаражат өткен жылғы бюджетпен салыстырғанда көбірек бірақ 2013 жылға рекордты көрсеткіш емес өзбекстан республикасы қорғанысқа нақты қанша қаражат бөлетінін 2018 жылдан бері жария қылған жоқ жылдық бюджетке көз салсақ бұл елдің қорғанысқа бөлетін қаражат көлемін басқа ұйымдар категориясының құрамына енгізген секілді себебі 2022 жылға арналған өзбекстан республикасының бюджетінде он миллиард доллар шығын жоспарланған оның 3 миллиард долларға жуығы өзге ұйымдар категориясына тиесілі алайда өзге де ұйымдар категориясына жалғыз қорғаныс министрлігі кірмейтіндігі айтанадық. анық демек өзбекстанның қорғанысқа бөлінетін қаражаты 3 миллиард доллардан әлде аз құрлық әскер күштері өзбекстан мен қазақстанның құрлықтағы әлеуеті сан жағынан шамалас Оң көршілеріміз де өзіміз де бтр алпыс бтр жетпіс бтр сексен а сауытты тасығыштарының бірнеше жүздеген данасын қолданамыз Сонымен қоса БМП-1, БМП-2 жауынгерлік ұрыс машиналарды қос тараптың қарулы күштердің тірегін құрайды. 2015 жылы Өзбекстан құрама штаттардан 308 әмірап көліктерін сыйға алған еді. 2017 жылы 24 түріктің Айда Риалчан, 2019 жылы жүздеген Ресейдің Тайфун К, Тигр, 82 аларын сатып алып, Өзбекстан техникалық жағдайды шамалы жақсартты қазақстан қарулы күштері өз арсеналында 200-ге жуық қазақстанда өндірілген алан арлан заманауи сауытты мен және 150 шақты түркиялық оtоcar Кобра, американдық Хамби, ресейлік тигр жеңіл сауытты машиналарына е. Егерде сан мен сапа жағынан алып қарар болсақ американдық әміраптардың арқасында өзбекстан бір қадам алдыға шады. танкілер тұрғысынан қазақстан қарулы күштері т сериялы танкілерді қолданады сапта орта есеппен 600-650 юнит бар. Олардың жартысы Т-72Б 1991 жылы нұсқалар. Қалғаны Т-72А, АВ немесе Т-72Б-ның 1985 жылғы варианты. Қорғаныс министерілігінің қабарлауынша кейбір Т-72 танкілері үшкі электроникада жаңыртулар алып жатырмыз. Бір ғызығы Қазақстандық Т-72А танкілері контакт без динамикалық қорғанысымен жабдықтала бастапты бұның арқасында т а ның кумулятивті снарядтарға қарсы қорғанысы шамалы күшейеді өзбекстанның танк армадасы т 62 т 64 т 72 т 80 танкілерінен тұрады бір типті танк паркін құрайтын қазақстаннан көрі бұл тарапта майдан кезінде логистикалық проблемалар болуы мүмкін Қаншы дегенмен төрт түрлі танкіге қажетті қосалқы бөлшектер табу бір типті танканы күтіп баптаудан ауыр емес пе оның үстіне танкілердің біразы ауған соғыс ардагерлері т алпыс екі танкілері тоқсаныншы жылдардың соңында украина өзбекстанға жүз шақты т алпыс төрт танкісін сатты деген дәлелденбеген ақпарат бар т алпыс төрттердің қозғалтқыштарын ауыстырып жаңа байланыс құралдарын орнатып т алпыс төрт мв деген өзбекстандық модернизация жасалды олардан бөлек т 72 б танкілері де 2020 жылдан бастап жаңа динамикалық қорғаныспен бой көрсете бастады алайда қазіргі таңда қазақстанның танк паркі өзбекстаннан сан сапа логистика тұрғысынан алдыда артиллерия екі жақта артиллериялық қондыралар жағынан 100% кеңестік техниканы қолданады гацин б д отыз д жиырма қазақстанда да өзбекстанда да жеткілікті айтпақшы қазақстанда Өзбекстанда жоқ, мұста бай сүретпелі зеңбірегі бар сапа жағынан ешнәрсе айта алмаймын сан жағынан қазақстан алды да. 275 шақты 152 елу миллиметрлі артиллериясы бар қазақстан екі есе көп сандық басымдыққа ие егер өзбектерде мыстабы жоқ болып бізде бар болса есесіне өзбекстанда бізде жоқ 203 миллиметрлік mm пион өзі жүргіш зенбіректер бар Я, олардың саны бір артиллериялық бригада денгейінде, ең көптегенде 48 дана есесіне 47 жеті шақырымға снаряд алады айтпақшы осы пион өзбек артиллериясының ең алысқа соғатын шоқпары Қазақстанның басты алысқа соғушы жебесі, шоқпары, бұлар реактивті артилері. 70-90 шақырым атысқа шықтығы, әрқайсысы 33 гектардық тұп типулететін БМ-30 смерчтің 18 данасы, 120 шақырымға соққы беретін точка-у тактикалық зымыран қондырылысының 12 данасының бар болуы, кімнің отқаруы алысқа ұшады, сайысында Қазақстанға силайды. Бұлардан басқа екі жақты 21-36 шақымға шатын град, ураган, реактивті зымыран қондырғыларын қолданады. Өздігінен жүретін артиллерияда сол баяғы ескі Акация мен Гвазика 122-152 мм зенбректері. Бұлардың атыс жықтығы 15-20 шақырым айналасында. 2022 жылы Өзбекстан авиасазы 80 шақты ұшақтар мен түгі шақтарды қолданады. Атап айтсақ армиялық авиацияда 11 француздық H215M Super Puma, 8 S350 Accurail, 12 Mi 35M, 10 Mi 24, 3 Mi 171E, 20 шақты ескі Mi 8ZR, Майдан авиациясың ұрамында 9 Mi 29 жойылыштар мен 12 су 25 шауолдаушы ұшақтары бар және 6 l отыз жаңадан жөнделген оқу жаттығу көліктері транспорттық авиацияда екі ил 76 4 c 295 ұшақтары қызмет етеді бүткіл майдан авиациясы елдің оң түстігіндегі қаршы ханабат әуе базасында орналасса армиялық авиация мен транспорттық авиация ташкент пен шоршық жайларында орын тепкен өткен жылы қырық шақты ауған ұшақтарының қашып келуі өзбекстан үшін тосын сый болды қазір жиырмадан астам жаңа ми 17 мен бірнеше uh алпыс blackhokтік ұшақтары әлі де өзбекстанда екеніміз. америка құрамаштатары штаттары тәжікстанға өзіне ұшып келген ұшақтарды өзіне қалдыруға рұқсат берді. егер өзбекстанда ақштың оң көзіне түсте, ескі ми сегіздерін толыққанды ми 17 жетілерге алмастырып аяқ жаңғырып қала алады алайда қазір америка құрама штаттары пост ауғандық ми 10 жеклерді украинаға беру жатыр бәлкім бұл түгі ерте ертеме кешпе украинадан бірақ шығуы мүмкін әуе қорғанысында өзбекстан әскері кеңестік с 125 печора 2 м жақын қашықтыққа арналған зениттік зымыран кешені мен қытайлық ft 2000 орта қашықтыққа арналған ракеталарын қолданады бұлар тек ташкент пен самарқанд өңірін қорғауда Спутникті карталарға сүйенсек өзбекстан қытайдан FD-2000-нің бір дивизионын сатып алып оны екі бөлімшеге жіктеп ташкент пен самарқандты қорғауға кезекшілікке қойған қазақстанның әуе әуе қорғаныс күштері қазақ авиациясы 160-тан астам әуе машинасына ие майдан авиациясында ми он жеті в бес ми жүз жетпіс бір ша ми жүз жетпіс бір е сериялы көп мақсатты тік түг ұшарлардың қырық бес данасы бар Сонымен қоса Американдық Ирак кездің түртеуі Еуропалық Еурокоптер 145-тің сегізі қолданысты. Әлемдегі ең алып, Ми-26 түгі шағының еке өнде ұмытпаған дұрыс. Шабу олдаушы түгі шақты жағынан бізде тек 12 Ми-35М ғана бар. Транспорты авиацияның тірегі Еуропалық Си-295-тің сегіз данасы, Украиналық 2 Ан-72, Кенестік 5 Ан-26, Қытайлық Y8 бен кеңестік an 12 ұшақтары. Жақын бұл ұшақты транспорта авиарсан қатарына жаңадан тағы 2 C295 ұшағы мен 2 A400M Atlas ұшақтары толықтырады. Майдан авиациясы Қазақстанның майдан авиациясында 14 Су-25, 24 Су-27, 19 Су-30 әсім, 8 L-39 Альбатрос ұшақтары енеді. Су-25 пен Су-27 лер Қазақстанның өзінде капиталды жөндеуден өтіп, жаңа руда. 2021 жылы Чехияда L-39 шақтары L-39 NG денгейіне дейін электроника тұрғысынан жетілдірілді. Алда уақытта Ресей Федерациясы Қазақстанға тағы 4 Су-30 әсемді жеткізу керек. Қазақстандық Су-30 әсем мен Су-27 жолғыштары кейбейнің мен әсемді сателит м деп аталатын электронды зымыранға қарсы қорғаныс кешендерімен жабдықталған осы кешендер арқылы қарсылас жойғыштың зымыранын өзге бағытта арасыруға болады екен Шабулдаушы су 25 терді жақын арада түркиялық АнКС барлаушы соққы беруші дрондар толықтырады анкаэс пен унилонг дрондары майдан даласында қонды барлау жұмыстарын жүргізіп жер бетіндегі сауытты техникаларды талқандай алады бір жарым ай алдын түркия мен қазақстан арасында анксті қазақстанда өндіру туралы келісім бекітілді әуе қорғаныс күштері кеңестік с жетпіс бес м волхов с жүз жиырма бес печора екі тм с екі жүз вега с үш пс зымыран кешендерін пайдаланады өткен жылы қазақстандық мамандар 2015 жылы ресей берген бес дивизион s үш жүз пстің ішкі құрылымдарын жаңғыртып GM403 NOR радармен үйлестіріп, жұмыс жасау мерзімін ұзартты. 125 шақырымға соғатын өзбектің бір дивизионы FD-2000 заманауи болса да сандық басынды Қазақстанда. Бұлардан бөлек 2020 жылы алынған Бук м 2 н бір дивизионы бар. 45 шақырым атыс қашықты бар Буктерді осы жылы 15 шақырым радиусты құрғайтын Тор М2К зениттік зымырандары толық тұруы керек еді алайда ресейдегі санкциялар қазақстандық тапсырыстардың орындалмай қалуына ықпал етуде барлау әлеуеті кез келген соғыста барлау жұмыстары өзекті рөл ойнайды қазіргі таңда басты барлаушы объект рөлін ұшқышсыз шу аппараттар атқарады өзбекстан республикасы американдық rq 11 бір рейвен зала төрт жүз жиырма арлан он ошқышсыз аппараттарын қолданады Е, yeah, қытайлық компаниялардың лицензиясымен өзбекстан лочин деген дрондарды құрастыру жұмыстарын бастады айтпақшы «Лочин» дрондарын құрастыру өрдісі басталған тұста өзбекстан орталық азияда алғашқы әскери дрон өндірісін бастады деген мақтаныш сөздер айтылды бірақ орталық азияда алғашқы дрон өндірісін өзбекстан емес қазақстан емес түркменстан ашқан еді 2016 жылы түркмендер беларусьпен бірігіп Бустел дрондарын өндіре бастаған Түркменстана кейін қазақстан 2021 жылдың көктемінде израильдік skylark one lex дрондарын құрастыруды бастады кейін бары өзбекстан қытайлық дрондарды құрастырып қатарға қосылды шындық осы қазақстан қарулы күштерінде жүзге жуық Skylark пен гермес 90 дрондары қырық 100 шақырым радиуста барлау жұмыстарын жүргізеді орыстың арлан он мен ақыштың әркеу он лері де біздің аспанымызды күзетіп тұр отандық шағала мен торғай да жайлап өндіріске енуде мейл классындағы уилупен үш үш данасы бір жарым мың екі мың шақырым қашықтықта барлау жүргізіп соққы бере алады айтпақшы осы жылы әлбіз төрт деп аталатын тігінен ұшып қонатын жаңа қазақстандық дрон өндіріске шықты тіпті бұл дронды қорғаныс министрі жұршылыққа көрсетіп те қалды кадрлар бойынша әлбіз төрт дроны ақтау теңіз әскери базасында шолу жұмыстарын жүргі сонымен барлау қауқар тұрғысынан қазақстан қарулы күштері өзбекстандық коллегаларын шаң қаптырып кетеді Бейлік тактикалық я болмаса стратегиялық тұрғыдан тактикалық жұмыстарды скайларк пен шағалалар орындаса стратегиялық барлауды анка Лонг тіпті алты жүз жеті жүз елу шақырым биіктікте ғарышта ұшып жүрген қазақстанның екі казеосат жерсеріктері орындай алады казеосат жерсеріктері жоғары сападағы оптикалық барлау жұмыстарын жасап әскери барлау жұмыстарын орындауға қауқарлы жерсеріктер жұбы бұл жер серіктер бір күнде бүткіл орталық азияны тінтіп шығалады. сонымен осы жерден олікті аяқтайын қоры қорытындыны әркім өзі жасасын түйген ойыңызды пікіріңізді комментарийге қалдырыңыздар Біздермен болған ақсын қарарынасы сау болыңыздар